Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы философияның пәні және әдістері. Философияның пәні ол философияның негізгі ролін, тарихтағы орнын және адамзат мәдениетіндегі қоғамдық сананың барлық формаларының қалыптасуындағы, дамуындағы оның негізгі жетекшілік ролін, қызметін айқындап отырады. Философияны өзге ғылымдардан ажыратып отыратын, оның тарихтағы тұлғасын, ролін анықтап отыратын бұл философияның пәні. Кез келген ғылымның өзінің зерттеу бағыты бар. Ал сол зерттеу бағыттың негізінде ерекше орынға ие бұл сол ғылымның зерттеу пәні, яғни зерттеу объектісі. Философияның зерттеу пәні мен әдістері негізінде біздердің қарастыратынымыз бұл философияның пәні, философияның негізгі әдістері, философияның өзге ғылымдармен байланысы және философияның атқаратын қызметтері. Біздер осы сұрақтарды осы тақырыптың шеңберінде осы дәрістің барысында қарастыратын боламыз. Философияның пайда болуынан бастап біз өткен дәрісте тоқталып өткендей сонау грек мәдениетіндегі философтардың дәстүрінен бастап қалыптасып келе жатқан философияның әрмен қарай өзінің қызметін оның өрісін кеңейтуге әсер етіп отқан нәрсе бұл әдістер. Біз өткен жолы айтып өткендей, философия белгілі бір уақытта, белгілі бір тарихи кезеңде қалыптасып отыратын, пісіп жетіліп отыратын қоғамдық сананың ерекше формасы. Философияның бір уақытта соңғы ғасырларда философияны ғылымға айналдырғысы келген. Яғни толықтай ғылым ретінде дамуын көздеген философтар да болды. Бірақ өкінішке орай, ол толықтай ол идея ақиқатқа айналған жоқ. Себебі қоғамның адам болмысына тәуелді өзінің табиғаты бар. Ол табиғат адамның танымымен, адамның санасымен тығыз байланысты. Сол себептен философия бір уақытта ғылым ретінде дамуы мүмкін, бір уақытта ғылым ретінде көрініс табуы мүмкін. Бірақ түбінде философияның қайтып оралатын, үнемі қайтып оралып отыратын мәселесі бұл адам мәселесі. Осы адам мәселесінің философияны қажет етуі, яғни философияның адам мәселесіне қайтып оралуы бұл философияның тарихтағы тұлғасын сақтап отырады. Сол себептен бүгінгі дәріс барысында ең бірінші сұраққа тоқталатын болсақ, бұл философияның негізгі пәні. Философияның негізгі пәні бұл адам және дүние. Адамның өзін қоршаған әлеммен байланысы, адамның дүниеде алатын орны, адам өмірінің мәні. Абай айтқан ғой, қазақтың ойшылы. Адам дүниеге екі мақсатпен дүниеде өмір сүреді деген. Біріншісі көрсем, білсем деген мақсатпен, екіншісі ішсем, жесем деген мақсатпен. Осы екеуін салыстырмалы түрде қарайтын болса, адамның дүниедегі орнын, оның болмысының рухани мәнін айқындап отыратын нәрсе адамның білімге, тануға деген ұмтылысы. Мінекей қарайсақ. Осы тұрғыдан қарайтын болсақ, философияның пәнін қарастыруда ең бірінші тұратын мәселе бұл адам. Адамның қоршаған ортамен байланысы, дүниемен байланысы. Біз өткен жолы дәріс барысында айтып өттік, мына дүние танымның тарихи бірнеше формасы бар. Олар мифология, дін, философия және ғылым. Осы төртеуінің ішінде мифология әсіресе, философия, ғылым бұл адам баласының өзін қоршаған ортамен
байланысының негізінде туындап отырған дүние. Біздер философия, дүниетанымның тарихи формаларын, адамзат баласының дүниетанымдық тәжірибелерінің негізгі өнімі және ойлау мәдениетінің бір ерекше бір үлгісі деп айтатын болсақ, міндет түрде оның негізінде адам тұрады. Сол себептен философияның негізгі пәні адам және дүние. Адамның өзін қоршаған әлеммен рухани байланысы және адамның өзін қоршаған дүниемен практикалық байланысы. Адам өзін қоршаған әлемді зерделеуші, танушы ғана емес, оны игеруші де. Мысалы, адамның өзін қоршаған әлеммен рухани байланысын біздер мына дүниетаным дейтін болсақ, мифология, өнер, жаңағы ғылым, философия дейтін болсақ, ал адамның өзін қоршаған әлеммен практикалық байланысы бұл тәжірибе. Яғни, мынау жаратылыстану ғылымдар бұл адамның өзін қоршаған әлеммен практикалық байланысын айқындайды. Яғни, бұл осы курс барысында біздер ғылымның бүкіл қоғамдық сана формаларының негізіндегі адамның дүниетанымының, адамның шығармашылығының, адамның ойлау мәдениетінің рөлін біле алатын боламыз. Яғни, философияның негізгі пәні осы. Келесі мәселе бұл философияның негізгі әдістері. Біз өткен жолы айттық бірінші дәрісте. Философия бұл біздің заманымыздан бұрынғы 7-5 ғасырларда грек мәдениетінде жеке дербес ілім ретінде, пән ретінде, тіпті ғылым ретінде қалыптаса бастады. Яғни, грек философтары осы философияны арнайы дамытуға көңіл бөлді. Бұған қарап, тек қана философия батыс аймағында грек мәдениетінде ғана болды, қалған аймақта болған жоқ деген түсінік тумау керек. Адам бар жерде оның ойлау мәдениеті бар, оның дүниетанымы бар, оның шығармашылығы бар, оның өмір сүруі бар, оның өмір сүру тәжірибелері бар. Бұның барлығын біз айтамыз философия деп. Грек мәдениетінде осы тәжірибелерді зерттеу, яғни зерттеудің құралы ретінде адамның дүниедегі алатын орнын зерттеудің бір үлкен бір тәжірибелік білімі ретінде және айнала қоршаған ортаны жаңағы тәжірибе негізінде танудың, зерттеудің бір үлкен бір құралы ретінде философияны дамытуды қолға алды. Мінекей. Енді осы тұрғыдан қарайтын болсақ, әрбір кезеңде әсіресе мынау философия кәсіби түрде дамыған аймақтарда, грек мәдениетінде, мынау соңғы ғасырлардағы Европа мәдениетінде, елдерінде философияның дамуымен бірге, философиялық ілімдердің қалыптасуымен бірге, философиялық мектептердің қалыптасуымен бірге философияның әдістері қалыптасты. Енді философияның әдістері, ол философияның сол ғасырдағы, сол аймақтағы жалпы адамзатқа ортақ проблемаларына байланысты. Мысалы, белгілі бір уақытта табиғатты зерттеу, тұрмысты жақсарту өзекті мәселе болуы мүмкін. Белгілі бір уақытта сенім, сана мәселесі, ақыл, білім мәселесі өзекті болуы мүмкін. Белгілі бір уақытта ғылымды дамыту өзекті болуы мүмкін. Ал қазіргі уақытта адамзат баласына ортақ өзекті мәселе бұл мысалы экологиялық мәселе. Сол себептен де философия негізгі проблемалары, философияның негізгі мәселелері және оны шешудің әрбір уақыттағы жолдары философияның әдістерін қажет етеді. Мысалы, сананы зерттеу үшін философияның жаңа бір әдісі қажет. Табиғатты зерттеу үшін, болмысты зерттеу үшін философияның жаңа бір әдісі қажет. Мысалы, танымды зерттеу үшін философияның бір жаңа бір әдісі қажет. Яғни, әрбір философ, әрі философ ойшыл осы әдістерді қалыптастырады. Яғни, қалыптастырып отырды.
Filosofiyanın негізгі әдістеріне келетін болсақ, бұл бірінші диалектикалық әдіс. Философияның үлкен бір категорияларының бірі бұл осы болмысқа қатысты мәселелер, яғни табиғат, адам, қоғам, ал осылардың бір-бірімен байланысын, қалыптасу негіздерін, заңдылықтарын зерттеу бұл диалектикалық әдісті қажет етеді. Диалектикалық әдістің басты принципі осы дамудың негізіндегі заңдылықтарды анықтау. Осы заңдылықтарды анықтауда қажет әдіс, яғни негізгі құрал бұл диалектикалық әдіс. Осы диалектикалық әдісті алып қарайтын болсақ, бұл бастапқы уақытта грек философтарының ілімдерінің негізінде қалыптасты. Осы ілімдердің негізінде енді бастапқы грек мәдениетіндегі басты принцип осы диалектиканың бұл адамның танымын, болмысын, ой өрісін дамыту болды ғой. Осы мақсатта осы Сократтың ілімі, оның бір жағындағы мынау Платонның, Аристотельдің ілімі осы диалектикалық әдістің қалыптасуына үлкен әсер етті. Диалектика ұғымының бастапқы мағынасы бұл грек философиясында, яғни зерделеп отырмын, әңгімелеп отырмын, пікірлесіп отырмын деген мағынаны білдіреді. Диалег омай деген ұғымның негізінде қарайтын болса. Ал кейінгі уақытта бұл диалектика табиғаттың, адам болмысының, қоғамның даму заңдылықтарын зерттейтін негізгі принципке айналды. Яғни сонымен қатар осы диалектикаға қарама-қарсы әдіс бұл метафизикалық әдіс. Бұл әдістің де өзінің рөлі бар, қызметі бар. Мен осы жерде айтқым келіп тұрғаны осы философияның бастапқы әдістері осы грек философиясында қалыптасты. Бұл әдістердің қалыптасуына үлкен әсер еткен ойшылдар тағы да қайталап айтатын болсақ, бұл жаңағы Сократты айтуымызға болады, Платон, Аристотель ілімдерін айтуымызға болады. Әдістің, философиялық әдістің басты рөлі бұл жаңағы философияның проблемаларын зерттеудің, оның нақты жағдайын анықтаудың, жаңағы оны шешудің жолдарын табудың негізінде жатқан, соны негіздеуден туындайды. Мінекей. Енді философияның көптеген әдістері бұл соңғы ғасырларда қалыптасты. Мына соңғы 19-20 ғасырларда адамзат әлемінде философия адамзат қоғамына жаңа міндеттер ұсынды. Яғни ғылым дамиды, ғылым дамығаннан кейін адамзат болмысына қатысты мәселелер туындауы мүмкін. Осындай жағдайда философтардың көңіл бөлген мәселесі жалпы адамның рухы, адамның санасы, адамның ішкі әлемі, адамның көңіл күйі, адамның өмір сүруі. Осы бағытта да көптеген әдістер қалыптасты. Мысалы, герменевтиканы айтуымызға болады философиядағы. Бұл жөнінде кейінгі тарауларда айтамыз. Жалпы мынау феноменология әдісін айтуымызға болады. Мінекей. Жалпы бұл философиялық әдістердің бір ерекшелігі, бұл тек қана философияға ғана емес, барлық ғылымдарға ортақ. Мысалы, феноменология әдісі, герменевтика әдісі, мысалы, диалектикалық әдіс, бұл барлық ғылымдарға ортақ. Мысалы қарасақ, қазіргі адамзат қоғамына қарайтын болсақ, жалпы қазіргі адамзатты ғылымның да өзінің даму ерекшеліктері бар. Яғни көп жағдайда қазіргі уақытта ғылымдар мәселені ортақ тұрғыда қарап жатыр, ортақ тұрғыда, жалпыға ортақ тұрғыда қарап жатыр. Осындай жағдайда осы философияның әдістері негізгі рөл атқарады. Келесі сұрақ бұл философияның өзге ғылымдармен байланысы. Грек мәдениетінде бастапқы уақытта, яғни антикалық дәуірде философия барлық ғылымдардың қалыптасуына үлкен тікелей әсер етті. Осыған байланысты грек философы Аристотель философия бұл барлық ғылымдардың негізі деген. Философияның барлық ғылымдардың негізі болып қалу себебі ол әрбір ғасырдың шеңберінде адамзатқа ортақ проблемаларды көтере отырып, ол мәселені әрбір ғылымға ұсынып отыруында. Яғни, мысалы, бүгінгі уақытта ақпараттық технология ғасыр дейтін болсақ, оның проблемаларын ең бірінші көңіл бөлетін ол философия.
Әрмен қарай осы философиядағы көтерілген мәселелерді оны ғылымдар зерттей бастайды. Бұл философияның барлық ғылымдармен байланысының бір қыры. Екінші қыры кез келген ғылымның әдіснамалық негізінде жаңа айтып өткендей философияның әдістері жатыр. Мысалы, 20-шы ғасырда, өткен ғасырдың басында Европа ғалымдары ғылымның методологиялық мәселелеріне көңіл бөлді. Яғни, ғылым философиясы, техника философиясы, басқа да философияның түрлері қалыптасты. Мысалы, ғылым, мәдениет философиясы, адам философиясы, өмір сүру философиясы. Ал бұлардың барлығының қалыптасуының себебі сол уақыттың осы ілімдерді қажет етуінде. Ал осы қажет етіп отырған ілімдердің қалыптасуына әсер ететін ол бірінші философия. Сол себептен философия барлық ғылымдармен тығыз байланысты. Кез келген ғылымның жаңалығының негізінде философиялық ойлау жатыр. Яғни философия ойлау жатыр. Мінекей. Сол себептен біз философияны өзінің зерттеу пәні арқылы, әдістер арқылы барлық ғылымдармен тығыз байланысты. Барлық ғылымдардың негізінде жатқан жалпы үлкен бір тәжірибе деп айтуымызға болады. Яғни мысалы жаратылыстанушы ғалымдар айтатын болса, мына 16-шы, 17-шы, кешегі 19-шы ғасырлардағы бұлардың барлығының жалпы ғылыми жаңалықтарының асуының негізінде дүниетаным жатыр. Яғни енді үлкен бір келесі бір көңіл бөлетін мәселе бұл философияның негізгі қызметтері. Философия адамзат әлемінде, қоғам өмірінде, тарихта, жалпы болашақта өзінің қызметі арқылы тарихи рөлін, тұлғасын иеленіп отырады. Біз бұл жөнінде де айтып өттік. Бірінші дүниетанымдық қызмет. Яғни адамзат қоғамы, оның мәдениеті, әрбір ұрпақтың қалыптасуы ол дүниетанымдық тәжірибе арқылы жүзеге асады. Ал осы дүниетанымдық тәжірибелерді ұсынып отыратын, адамды дүниетанымға бағыттап отыратын бұл философиялық тәжірибелер. Яғни философияның басты қызметі бұл дүниетанымдық қызмет. Екіншісі бұл гуманистік қызмет. Философия өзінің зерттеу бағытында, өзінің проблемаларын қарастыруда бұл адамзат болашағына, яғни даналық биігінен қарайды. Философияның негізгі басты принципі бұл ізгілік. Мысалы, біз айтатын болсақ, гуманизм, ізгілік, игілік, бақыт категориясын қарайтын болсақ, бұлардың барлығы ғасырлар бойы философияда зерттеліп отырады. Яғни философия өзінің гуманистік қызметі арқылы да тарихи мәнге ие. Философияның негізгі қызметінің бірі бұл гуманистік қызмет. Келесі бұл болжамдық қызмет. Философия өзінің тәжірибесі арқылы жалпы әрбір ғасырдың шеңберінде болып жатқан жаңа дүниелердің негізінде адамзат қоғамының болашағын болжап отырады. Мысалы, бұған біз Канттың философиясын айтуымызға болады, неміс философы Гегельдің философиясын айтуымызға болады, Әл-Фарабидің философиясын айтуымызға болады. Жалпы барлық философтардың философиясын айтуымызға болады. Мысалы, қазақ мәдениетіндегі жыраулардың, билердің де, мысалы, Мөңке би сынды тұлғалардың да еңбектерін айтуымызға болады, мысалы, даналығын айтуымызға болады. Бұлардың да негізінде болжамдық, интуициялық бір деңгей жатыр, мысалы қарасақ. Келесі нәрсе, мысалы, философияның бұл реттеушілік қызмет. Философия бұл проблемалар зерттеу арқылы әрбір уақыттың шеңберінде құндылықтарды реттеп отырады. Мысалы, білімнің рөлі қандай, техниканың рөлі қандай, өнердің рөлі қандай, мәдениет дегеніміз не нәрсе, діннің қызметі қандай, осылардың барлығын түсіндіріп реттеп отыратын нәрсе бұл философия. Мысалы, келесі қызмет бұл практикалық қызмет. Философия деген үлкен бұл тәжірибелердің жиынтығы. Философияның негізінде үлкен бір тәжірибелер жатыр. Даналық бар, мысалы, ғылымға, қоғамға, қоғам сана формаларына қажет тәжірибелер жатыр. Кез келген адам, қоғам осы тәжірибелерді меңгеру арқылы
қоғаммен, болашақпен байланыста болады. Мысалы, осыған байланысты мен немістің философы Гегельдің мынадай бір тұжырымын келтіргім келіп отыр. Ол былай деген: жеке адам өзінің рухани қалыптасуында қоғамдық сананың барлық формаларын меңгеру арқылы мемлекет азаматына айналады деген. Мысалы, тарих дегеніміз не, дәстүр дегеніміз не, тіл дегеніміз не, мәдениет дегеніміз не, экономика дегеніміз не, саясат деген не, құқық деген не. Осының барлығын адам білу керек, меңгеру керек. Оны меңгеру арқылы ол адам қоғамына қызмет ете алады. Сол қоғамына қызмет ету арқылы ол мемлекеттің азаматына айналады деген мысал жатыр. Мінекей, құрметті студенттер, бүгінгі дәріс барысында біздер осындай негізгі мәселеге көңіл бөлдік. Бұның барлығы осы кейінгі дәрістерде әрмен қарай біз бұл тақырыптарға, бұл сұрақтарға тереңдейтін боламыз. Енді бүгінгі осы айтылған ойларымызды әрмен қарай біз тереңдеу үшін, жалпы семинар сабақтарында, басқа дәріс сабақтарында талқылау үшін сіздерге мен мынадай бірнеше сұрақты ұсынғым келіп отыр. Бірінші, философияның пәні. Жалпы философияның пәнін зерттеуде осы басқа ғылымдарға осы философиялық тәжірибенің әсері қандай, ықпалы қандай. Екінші мәселе, философияның ғылыммен байланысы қандай. Ғылымның дамуындағы философияның рөлі қандай, яғни қызметі қандай. Үшінші, философияның атқаратын қызметтерінің адамзат қоғамындағы, тарихтағы, бүгінгі қоғамдағы рөлі қандай. Біз философияны дүниетанымдық тәжірибе ретінде, даналық ретінде қалай түсінеміз. Енді осы дәрістің негізінде айта кететін нәрсе, бұл философия дегеніміз адам болмысының, табиғаттың, әлемнің даму заңдылықтарын зерттейтін ғылым. Философия бұл даналық, философия бұл қоғамдық сананың ерекше түрі, философия бұл адамзаттық тәжірибенің жиынтығы. Үнемі осы біз философияны терең түсіну үшін міндетті түрде көңіл бөлетін нәрсеміз бұл философияның пәні. Философияның пәні бұл философияның тарихтағы рөлін және ғылымдардың дамуындағы рөлін үнемі айқындап отырады.